Бәріне салам, сендермен Зексер. Бүгін біз МКП Skywars ойнаймыз. Осы видеода мен сендерге екі бос FPS ресурс пак көрсетем. Осы ресурс пактар PM Minecraftқа арналған. Сендерге ұнайды деп ойлаймын. А біз бастадық. Міне, біздің ойынымыз басталды. Сендерге бүгінгі ойындар ұнайды деп ойлаймын. Иә, сендер лайк, коммент туралы ұмытпаңдар, а мен жалғастыра берейін. Міне, осындай Ямато деген ресурс пак. Ссылка описанияда болады оға. Осы ресурс пакқа сендерге ұнайды деп ойлаймын. Өте жақсы ресурс пак. Оп, читер, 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 читер. Мен сені білемін, читер. Ха-ха. Мында реально читерлар көп, шын айтсақ. Мен оларды осылай тез өлтіруге үйреніп алыппын. Өйткені мен мынада уже бірнеше күн ойнап жатырмын. Мен Майнкрафтты соткадан кейін ағамен ғана ойнағанмын, и ол серверді мен ойнаған жоқпын. А, на Майнкрафтты мен қазір компьютерден Minecraft Windows Edition, сізде Windows 10 болса, сендерге де оның бәрін сатып алуға да болады. Сосын сендер ойнай бере аласыңдар. Мында қарды көрдіңдер ма? Қар не түрінде? Сурикен түрінде, иә. Қар сурикен мында. Өте әдемі ол. Сосын мында бәрін екінші қолға да салуға болады екен, мен оны жаңа байқаппын. Иә. Бірақ, иә, міне осы. ХП-мізді көрсеңдер, ол душа сияқты өзі, иә. И ол да әдемі көрінеді, шын айтсақ. Маған сол ұнайды. Сол, осы ресурс пакта сол ғана қатты ұнайды өте. Оу, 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 братан, братан. О, осындай ойыншыларды мен жақсы көремін, бар ғой, маған немен төбелесе алатын. Өйткені мен кейбір ойыншыларды көремін, иә, мен оларды жай айналып өтемін де ұра бастаймын. Бірақ осы ойыншыны мен айналып өтсем де ұра бастасам, мен оны да өлтіріп кетуге де менде көп не болған. Көп жақсы тез өлтіріп кетуге. Көрдіңдер ма, кішкене болса менде интернет жаман болғандықтан кейін қатады. Бірақ ол ештеңе емес, иә. Ештеңе емес, жақсы ойын үшін. Иә. Міне, жалғастыра берейік. Менде осы блоктар пайда болды. Одан да жақсы, одан да көбірек мен соның бәрін ауыстырып алдым. Мынаның ішіне не бізде бар екен? Ну, кішкене броня түсті маған. Кішкене маған ұнайтын да броня да бар. Мен қазір Кубкрафт ойнап жатырмын. Сендер ойнағандарың келсе, мен кіруге болады сендерге, бірақ ең соңғы версияда немесе кез келген версия. Иә. Міне, өлтіріп кеттік оны. Бізде неше килл екен, қазір ойынның соңында көрсетеді бізге, а мен shift'ті жіберіп құрылуға үйреніп алыппын. А, жоқ. Әне, бізде ана ойыншы құрылғысы келіп жатыр. Құлап қалды солай. Неше, төрт ойыншы қалды. Біреуі центрға келе жатыр деп ойлаймын мен. Қазір көреміз, қазір оны көреміз. О, міне, мында броня пайда болыпты бізге. Ну, қалай құлап қалған шығар. Көрінер осы ойыншылардың атын. Ол біртүрлі көрінеді, шын айтсақ. Бізде үш ойыншы қалды, мен оны әрбіреуі білемін қайда тұрғанын. Мен мына ойыншының қасына барайын дегенмін, shift'ті жіберіп құрылып. Воу, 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 воу. Қалай менде қатып кетті? Ну, интернет. А былайынша менде бәрі мында 60 FPS пен. Түк те істей алмадым, менде мынаған не облик огня бар екен менде, иә, ол мында fire aspect, иә, ағылшынша перевод жасасақ. Тағы мына жаққа бара берейік, ана көршіміздің көршісіне өте жақсы болады. О, мында да жол бар екен. Е, осы көршімізге ғана құрылып келуге де болады бізге. И осы бірінші ойынымыз бітеді, сосын келесі ресурс пакқа біз көшеміз. Мен онымен атыса бастадым, онымен атыса берейік, атыса берейік. Ол маған бір рет тиді, мен оны үш рет тидім бір қалайда. Не, өйткені ол қата бастады бізде. Интернет. Мына жаққа түсті, біз оны аламыз, ұра бастаймыз да, жай өлтіріп кетеміз. Иә, мен осы ойынды 6 килл істедім, 3 минут ішінде ойнап жеңіп шықтым. Енді келесі ойынға кеттік. Міне, біздің ойынымыз басталды. И иә, міне, осындай ресурс пакпен мен ойнап жатырмын. Менде осындай жақсы броня түсті. И иә, кейбіреулеріңдер может айтуға: қалай сен ойнап жатсың, маған көрсетші, қалай регистрациядан өту керек, оның бәрін не істеу керек. Иә, мен соны істейтін шығармын бір күні, бір сондай видеоролик. Ол бірақ бүгін емес және келесі видеороликта емес болуы мүмкін, иә. Бірақ мен ойланып көремін, ойланып көремін, сендер сұрасаңдар. Бірақ осыған кіру үшін сендерде Windows 10 болу керек. Windows 10, иә. Сосын сол арқасында сендер мынаған кіре аласыңдар, бірақ. Қазір мен бүкіл ойыншыларды өлтіріп алайын да жеңіп кетейін. Бірінші килл бар бізде ойын басына. Мына сундукта не болуы мүмкін бізде? Бар ғой, осы да 60 FPS болғаны үшін менің қолымды өте жаман заносить етеді. Көрдіңдер ма? Мен былай бұрыламын, менде кішкене не бар. Опоздание бұрылғанда. Ананы құлатып кетейік біз. Құлап қал. Мына shift'ында тұрып алды да құламай қалды, иә. Мен shift'ті жіберіп құрылмай қоямын. Бірақ мен осы ойыншыны бір удардан өлтіремін, осы ойыншыны құлатпаймын мен. Анда біреу астына отырғандай бар ғой. Бірақ мен алмамды бірінші шешіп аламын. И мына жер неге сынып қалған екенін қарай. Бірақ мында ешкім жоқ. Неге түсіп қалды ол сонда? Білмеймін, менде неше килл екенін тағы да білмеймін. Бізде неше, алты ойыншы қалды. Алты ойыншы, ол көп, иә, өте көп екен. Қазір мен өзіме жақсы меч алып алайын. Надо алты урон, надо жеті урон менде алмазный мечті. Бірақ маған зачарованный железный меч түссе, ол өте жақсы болады. Мен қазір кішкене осы құрылып жатырмын, өйткені мен қорқамын. Өйткені қазір шығып кетсе менде, иә, мынау қалай құлап қалсам, блок қоя алмай. Менде, көрдіңдер ғой, жаңа кейбір кездерде блоктар жоғалып кетеді мен жай жерге қойғанда оны. Мен содан қорқып, солай неткем. Сосын мында бізде ойыншылар жүр. Мына ойыншы бізде жүр мында. Мына ойыншыны біз солай ұра бастадық. Оның жай артына пайда боламыз да, біз оны жай ұра бастаймыз солай. Ол маған таң қалады, қалай мен телепортироваться етіп жүрмін. Сосын жай өз бетімен құлап қалады. Мен мына жақта тамақ қойып алайын, иә, менде тамақ тұрған екен. Сосын тағы да ойыншылар анда жүр, анда жүр ойыншылар, иә. Солардың қасына бару керекпін мен енді, өйткені бүкіл қызық солардың қасында болып жатыр. А мен мына жерде, центрде жүргеніммен ештеңе де болмайды. Міне, екі ойыншы қалды. Олар бір бірін, біреуі біреуді өлтірді, и все, иә, солай. Мен енді бара берейін. Міне, бізде ойыншылар мында жүр. Мен олардың қасына тезірек деп бара қояйын. Тағы маған қаратып жатыр, бірақ олар қаратып маған ештеңе істей алмайды бәрібір. Ол ана жаққа кетіп қалғысы келеді, иә. Қарын қасына жақында қалды. Мен аны тез жей қояйын және оның қасына тезірек деп бара қояйын. Ол білмеді мен қалай тез келетінімді. Мен аламын да, қолыммен итере саламын. Мен солай жай итере салдым оны. Мен қолыммен итере алмай қалдым оны, ол солай жай құлап қалды. 2 минут 59 секунд ішінде бітірдік ойынды. Енді қоштасуға кеттік. Бүкіл ресурс пактар описанияда болады. Кеттік. Міне, видео бітті. Сендерге ұнады деп ойлаймын. Лайк, подписка, коммент туралы ұмытпа. Мен сендермен қоштасам. Сау болыңдар.